Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Менің есімім Оңдаш Біржанұлы, мен дәрігер-реабилитологпын. Бүгін қимыл қозғалыстың түп негізі, қимыл қозғалысты бақылау теориялары жайлы айтып өтемін. Алғы сөз ретінде айтарым, бұл видеоролик ең алдымен өзімнің білімімді тереңдету мақсатында жасалған видеоролик. Сіздерге пайдасы болады ма, болмайды ма, ол жағын білмедім. Егер сіз осындай оңалту саласында жұмыс жасайтын маман болсаңыз, сізге біліміңізді тереңдетуге септігі тиеді деп ойлаймын. Арасынан түсінік пайда болып, бір ойды алып кетсеңіз де өте қуаныштымын. Бұл видеоролик өте ұзын және түсініксіздеу болуы мүмкін. Арасынан үзіп тыңдасаңыздар да болады. Өйткені бұнда жалпы қимыл қозғалысты жан-жақты қарастырып, бұған қатысты қандай теориялар бар, жеңілден қиынына қарай талқыланып өтеді. Бұл видеороликте пайдаланған материалдар осы астында жазылып тұрған Motor Control Translating Research into Clinical Practice кітабынан алынған. Іздейтін болсаңыз, осы кітапты іздеп, әрі қарай терең білімдеріңізді шынықтырсаңыз болады. Бұл видеороликтің басты себебі жалпы қимыл қозғалысты бақылау, қимылды бақылау, қимыл қозғалыс қалай жүреді дегеннің теориялық жан-жақты қарап ашу ойым, негізгі ойым. Сонымен бастайық енді. Ең бірінші бастайтынымыз біз қозғалысты бақылау терминінен. Қозғалысты бақылау термині бұл өзі қозғалысқа қажетті механизмдер бар. Соларды реттей алу, соларды басқара білу қабілеті. Қозғалысқа қажетті механизмдерді басқара білу жалпы қозғалысты бақылау болып саналады. Қозғалысқа қажетті механизмдер деп бұл қозғалыс жүйесін, сенсорлық жүйені, танымдық жүйені айтамыз. Қозғалыс жүйесі деп бұл жерде айтайын деп отырған нәрсем, бұл сүйек, бұлшықет, буындар, солардың өздерінің функцияларын орындауы, яғни биомеханикалық жүйелер бар. Яғни буынның биомеханикалық жүйелерінде осы барлығын дұрыс басқара білу, дұрыс жұмыс жасауын білу, осының бәрі қозғалысты бақылауға қатысты. Яғни бұл жерде ағзаның қозғалысы. Буындар қаншалықты бүгіледі, қаншалықты жазылады, әр бұлшықтың өзінің жұмысын нормаға сай жұмыс жасауы, соның барлығы кіреді осында. Әрі қарай өтетін нәрсе бұл сенсорлық жүйе, екінші жүйе деп саналады. Сенсорлық жүйе өзі іште екі бөліктен тұрады деп айтсақ та болады. Бірінші сезіну мүшелеріміз біздің құлақ, мұрын, тіл, көз және тактильді сезім мүшесі. Одан бөлек вестибулярлық тепе-теңдік сақтау сезім мүшесі, соның барлығынан сигналдар, ақпарат түсіп жатады. Соның бәрін дұрыс мағыналы қабылдау, мағыналы түсіну, осының барлығын қабылдау түсінігі болады. Мысал ретінде алатын болсақ, мен қазір столда отырмын да, мысалы, орындықта отырғанымда мен кеңістікте қалай денем орналасқанын мен түсініп отырмын. Өйткені екі білегім столға тиіп тұр, жамбасым орындыққа тиіп тұр, арқам орындықтың арқасына тиіп тұр. Сол арқылы мен кеңістікте денем қалай орналасқаны жайлы ақпарат келіп тұр. Оның бәрін әртүрлі сезім мүшесінен келіп жатырған ақпараттардан, көзбен көріп отырмын, дыбыс естіп жатырмын дегендей, соның ақпараттардың бәрін біріктіріп, осы қабылдау арқылы мен кеңістіктегі өзімнің орнымды сезіп отырмын. Яғни бұл дене жағдайы, дене қабылдаудың негізгі беретіні бұл кеңістікте дененің қалай орналасқаны және қоршаған ортада жалпы жағдай қандай, сол жайлы ақпарат береді. Бұл қимыл қозғалыстың бақылаудағы маңызды рөл атқаратын сенсорлық жүйесіне жатады осының барлығы. Әрі қарай айтып өтетін нәрсе бұл танымдық жүйе. Танымдық жүйе
жүйені айтар алдында білу керек, кез келген біздің қимыл қозғалысымыз, іс-әрекетіміз барлығы ниетпен, бір мақсатпен орындалады. Адам болсын, жан-жануар болсын, кез келген ағзаның қимыл қозғалысы бір мақсатпен қосылады, бір мақсатпен басталады. Ол ешқандай қимыл қозғалыс мақсатсыз жүзеге аспайды. Оған орай танымдық жүйеде біздің ескеретін нәрсе ол танымдық жүйенің компоненттері. Бұл назар аудару, жоспарлау, мәселені шешу және бұл жерде мотивация, яғни ынталандыру мәселелері және эмоционалдық факторлардың әсері адамға келетін болсақ. Бұл танымдық процестер не үшін керек деген сұраққа жауап беретін болсақ, осы егер танымдық процестерінде бұзылыстар болып жатырса, яғни бұған дейін өткен сенсорлық жүйеде бұзылыстар болып жатырса, қозғалыс жүйелерінде бұзылыстар болса, соның барлығы қимыл қозғалыстың бақылауын бұзуға алып келеді. Сондықтан қандай жүйе бар екен, қай жүйе бұзылып тұрғанын біз біліп тұрғанымыз абзал, жалпы айтқан кезде. Танымдық процестерде өзім практикамда көретін бұл балалардың назарының тұрақсыздығы жиі өзім практикамда жиі кездесетін. Соның назары тұрақсыз болғаннан кейін сол балалар көбінесе берген команданы орындай алмайды, бір орында тұра алмайды, яғни өзінің бақылауы бұзылған, олардың дене бақылауы, жалпы қимыл қозғалыстың бақылауы, өйткені олардың танымдық, түсініктік түсінігі мысалы жасына сай емес, психикалық дамуы жасына сай болмайды, өйткені оның танымдық процесінде онша бұзылыс бар деп айтсақ болады. Жалпы тағы да әрі қарай айтып өтетін нәрсе, бұл танымдық жүйеде осы жаңа айтып отырған 3 факторымыз, яғни қозғалыс, сенсорлық, танымдық, бұл айтқандай қозғалыстың бақылауда рөл ойнайды, яғни қозғалыста осыларды басқара алып, осыларды реттей алып, адам қимыл қозғалысын реттейді. Және осының бәрі қимыл қозғалысын реттеу және осы 3 факторда, осы 3 фактордың қосындысы жалпы жеке тұлғалық фактор деген түсінік береді. Бұл не үшін деген сұраққа келетін болсақ, бұл сұраққа жалпы қозғалыс, кез келген қимыл қозғалыс, оның табиғатын түсіну үшін біз ескеретін 3 нәрсе бар. Бұл жеке тұлғалық фактор, тапсырманың қандай тапсырма тұр және қоршаған орта жағдайы. Кез келген қозғалыс осы 3 фактордың байланысында, яғни тапсырманың талаптарына және орта жағдайларына байланысты жеке тұлғаның әсер етуі. Жеке тұлғаның жаңағыдай ішіндегі өзіндік 3 фактор бар. Қозғалыс, сенсорлық және танымдық процестер арқылы. Жалпы айтқан кезде қозғалыстың табиғаты осындай үлкен аумақты, үлкен бөліктерден тұрады. Яғни кез келген қимыл қозғалыс бұл жеке тұлғаның өзіндік факторы, оған берілген тапсырма, яғни жасына сай, оның мүмкіндіктеріне сай дейтін болатын болса, онда жеке тұлғалық өзінің ішкі ресурстарына сай. Яғни қоршаған ортаның жағдайы, тапсырма берілуі мүмкін, қоршаған ортаның жағдайы қиын, агрессивті не болып жатырса, ол орындай алмай қалуы мүмкін. Жеке тұлғаның әрине ресурстары көп болып, оны орындай алатын жағдайда болса, яғни қоршаған ортаның жағдайы факторында жүзеге асыра беруі мүмкін. Мүмкіндіктеріне сай емес, жалпы айтқан кезде. Яғни қозғалыс деген үлкен түсінікті ашатын болсақ, қозғалыс тек адамның ішкі процестері емес, оның сыртқы қоршаған орта және қоршаған ортаға адамның мүмкіндіктеріне сай тапсырмаға байланысты пайда болатын іс-әрекет. Сондықтан моторлық бақылауды түсіну үшін жеке тұлға, тапсырма, қоршаған орта өзара әрекеттесетін, өзара байланысты екенін ылғи естен шығармау керек. Бұл дегеніміз өмірлік практикада, теориядан практикаға бірден көшіріп қолданатын болсақ, алдымызға келе жатырған пациенттер болсын, клиенттер болсын, сіздер ақылы жағында жұмыс істейтін болсаңыздар, ескеретін нәрсе, ылғи
тапсырма және жеке пациенттің ішкі факторларына бөлек сыртқы факторларға да қалай әсер етіп жатыр, соның бәрін мән беру керек. Мән беріп ескеріп отырып жұмыс істеу керек деген ұғымға түсінікке келуіміз керек әрі қарай. Жалпы бұл жерде ескеретін, жаңағы айтып өткендей, қозғалыстың табиғаты бұл 3 фактор. Бұл маңызды, ұмытпаңыздар. Бір информацияны қайталап айтып жатырмын, есте қалу мақсатында. Ұнамайды ма, видеоны өшіріп, кейін тыңдасаңыздар да болады, ол өз еріктеріңіз. Енді әрі қарай түсіндіретін нәрсе, бұл қозғалыстың бұл кестеде жалпы қоршаған ортаның немесе бұл кестеде тапсырмалардың нелері ғой, категориялар, тапсырмалардың түрлері, жалпы айтқанда. Тапсырмалар дискретті, үздіксіз болады. Яғни дискретті дегеніміз басы бар, нақты аяғы бар. Орнынан отыр, бір істеп бітіретін нәрсе. Үздіксіз деген, мысалы, жүгіру, адам команда берген кезде ұзағырақ болады, соны орындап қана бұл тапсырма орындалады. Жабық, ашық типті бөлуге болады. Ашық тапсырмаларға қоршаған орта үнемі өзгеріп отырады. Яғни футбол, теннис ойындары, солардың барлығы ашық тапсырмаға жатады. Жабық тапсырмалар дегеніміз ортасы тұрақты, нақты. Мысалы ретінде айтатын болсақ, боксердің немесе осындай күрес болсын, тағы да басқа осындай спорт түрлерінде бір ударды, бір приемды қайталай беру, бір приемды орындау. Футбол алатын болсақ, жоғарғы бұрышына теуді үйрену бір жерден, соның барлығы осындай жабық тапсырмаға жатады. Сосын бұл жерде тапсырмаларды тағы да бөлетін болсақ, дене тұрақты, дене тұрақсыз, яғни денені бір орында отырып орындайтын тапсырмалар, денені жүріп барып орындайтын тапсырмалар. Әрі қарай манипуляция бар, жоқ. Яғни дене орындау барысында басқа да бір затпен манипуляция жасамайды. Жалпы бұл тапсырмалардың категориялары, бұларды маңыздылығы бұл қиындату процесіне. Осы каналда видеоролик болу керек, Джентайл таксономиясы деген, соны бір көрсеңіздер, жалпы кішігірім осы неге категорияға бөлінгенін түсінуге болады. Әрі қарай қоршаған орта жағдайына қарай тапсырмалар бөлінеді. Яғни бұған дейін біз осы қозғалысты сипаттағанда бағана алдын ала біз жеке тұлғалық факторларды бөлек айтып шықтық. Одан бөлек тапсырмалық факторлар, енді қоршаған орта жағдайы. Қоршаған орта жағдайына қарай тапсырмалар жабық, болжамды ортада және ашық, болжау мүмкін емес ортада болып бөлінеді. Жабық, болжамды ортада тұрақты болады. Тұрақты тапсырмаларға қозғалмайтын тұрақты бетте, например, отыр, тұр. Ал осындай тұрақты тапсырмаларды ашық, болжамды бетте қиындатып тапсыруға болады. Мысалы ретінде тұрақсыз бетте отыру, яғни бір платформаға салып қойып, баланы отырғыздырып, баланы жаймендеп тұрғызу, тепе-теңдігімен жаттығу жасаған кезде үлкен көмек болады. Осылай тапсырмаларды қоршаған орта жағдайын жалпы жеңілдетіп немесе қиындатып әсер етуге болады. Әрі қарай тапсырмалар қозғалыста, яғни дене қозғалыста, қозғалмайтын тұрақты бетте жүру, например, мысал ретінде маттың үстінде жүру, стол немесе ұзын отырғыштың үстінде жүру, мысалға секіру, бір жерден бір жерге қозғалмайтын дене бетінен. Және ашық болжау мүмкін емес, бұл далада ойнау, құмда жүгіру, яғни адам өзінің маршрутында А нүктесінен Б нүктесіне шейін тапсырма, мысалы, анда бар, далалық жерде, сол жолды ылғи өзгеріп отыратын ретпен орындау команданы. Енді әрі қарай түсіндіріп өтетін нәрселер, бұл қозғалысты бақылау теориялары. Жалпы қозғалысты бақылау теориялары дегеніміз бұл
абстрактты идеялар жүйесі. Әр теориядан қазір әрі қарай талқылаған кезде түсінесіздер, что теориялар жалпы емес. Бір түсінікті ол сәл әр теорияда әркелкі ашылып, әркелкі түсінікпен, әркелкі оймен айтылуы мүмкін. Соны ескеріп отыру керек. Әрине, яғни кез келген клиникалық практика ол теорияға негізделеді. Теориялар адам ағзасында немесе жалпы болып жатырған фактілерге мағына, құрылым және түсінік береді. Яғни алдымызға келіп отырған пациенттердің не болып жатырғаны осы теорияға негізделіп білім алып, біз сол білім арқылы не болып жатқанын біліп тұрамыз. Дәрігер ретінде айтарым, немесе сіз кинезотерапевт болсаңыз да, сіз кинезотерапевт маман ретінде келіп тұрған адамның не болып жатқанын білу үшін теориялық негіздерді біліп отыру керек. Жаңағыда айтып өткендей, бірдей фактілер әртүрлі теорияда өзгеше түсіндіруі мүмкін. Ол жағын да ескеріп отыру керек. Және тағы бір айтып өтетін нәрсе, осы алда шолып шығатын теориялардың да ішінде нақты қатып қалған, бәрін түсіндіретін, барлық жан-жақты бір ғана дұрыс деген теория жоқ. Сонымен сол. Ал енді бастайық. Ең бірінші айтып өтетін теория бұл рефлекс теориясы. Яғни негізгі идея рефлекс, яғни рецептор, өткізгіш эффектор, қалай айтсаңыздар да өздеріңіз біліңіздер. Мінез құлықтың негізі бірлігі, яғни рефлекс бұл бірлік. Осындай мінез құлықтың, кез келген іс әрекеттің бірлігі деген түсінік бар. Яғни әрі қарай негізгі идеясының бірі сол күрделі мінез құлықтарда. Отыру, тұру, ұстау, жіберу, жеңіл немесе жай мінез құлық дейтін болсақ, ойлану, күрсіну, қуану деген секілді, немесе одан да басқа да қиын адам жасай алатын іс-әрекет, мінез құлық, адам жасай алатын іс-әрекет, соның барлығын осындай жеңіл мінез құлықтардан біріктірілген жеке рефлекстерден құралған деген не бар, теория бар. Бұл рефлекс теориясы бойынша кез келген іс-әрекет бірінші тітіркендіргіш арқылы стимул болады. Соған өткізгіштен сигнал келеді да, бұлшықеттің қозғалысы ретінде жауап келеді. Осылай түсіндіреді барлық нәрсені. Бұл теорияның негізін қалаушы ағылшын ғалымдарының ішінен Чарльз Шерингтонды алсақ болады. Бұл жайлы рефлекс теориясы тереңірек білім алғыңыз келсе, әрі қарай зерттегіңіз келсе, жалпы астында осы төменгі оң жақ бөлігінде нелер тұрады, сілтемелер тұрады. Кітаптар, мақалалар қай жақтан оқуға болатын. Жалпы сол осы мағлұмат арқылы сіздер әрі қарай білімдеріңізді интернеттің көмегімен, Гуглдың көмегімен өздеріңіз зерттесеңіздер болады. Жалпы кішкене кетіп қалдым тақырыптан. Рефлекс теориясы осы негізгісі стимул болады, стимулға сай жауап болады деген ойдан құралады негізгі идеясы. Рефлекс теориясының өзіндік шектеулері бар. Өйткені көптеген спонтанды және ерікті қозғалыстар болады. Соларды түсіндірмейді. Ерікті қозғалыстар, спонтанды ерікті қозғалыстар жайлы келесі әрі қарай теорияларды айтқан кезде жалпы қосып айтып өтемін. Қандай жағдайда әрі қарай да мысалдар бар. Сол кезде айтылады. Яғни әрі қарай сенсорлық стимул болмаған қозғалысты түсіндірмейтін. Жануарларда сенсорлық тіркеніш болмаса, үйлесімді қозғалыс алатын көрсеткен. Бұл дегеніміз біраз эксперимент болған, біраз жануарлармен сенсорлық стимул, сенсорлық жүйесін өшіртсек, яғни нерв жүйесі, сенсорлық нерв жүйелерін қиып тастап, жолын бұғаттап тастап, бұғаттап тастаса да жануарлардың сол сенсорлық сигнал келмесе де, сол сигнал келгендей қылып іс-әрекетін қайталай беруі, соны эксперименталды түрде
көре алған. Сондықтан рефлекс теориясы 100% нақты бәрін қамтиды деп айта алмаймыз. Ондықтан жаңағыдай осы жағынан шектеледі, яғни бұл жақтан рефлекс теориясы 100% дұрыс емес екенін де түсінуге болады. Кейбір жылдам қозғалыстар бар. Ол кезде де сенсорлық стимул келіп үлгермейді. Жылдам қозғалыстарға бірнеше қатарда тұратын қозғалыстар бар. Әрқайсысын егер орындайтын болсақ, әрқайсысына әртүрлі сигналдар келіп тұрып, сол кезде ғана орындалу керек. Теория бойынша ондай да мысалдар бар. Ал сондай бірнеше қатардан тұратын қозғалыстардың, бірнеше бұлшықеттердің қозғалыстарын түсіндіре алмай қалады. Әрі қарай тағы шектеулер ретінде қарастыратын нәрсе, бұл бір стимулдың орта жағдайына қарай әртүрлі жауап беруін түсіндірмейді. Ондай да нәрсе бар. Бірдей стимул түскен кезде екі бірдей жануар немесе екі бірдей адам ол команданы, ол стимулды екі түрлі жауап қылып көрсетеді. Оны миограммамен де өлшесек болады. Бір адамға бірдей бір бұлшықетті алып, екі адамның бірдей сигнал, бірдей разряд жіберетін болсақ, бұлшықетті қайтып келетін жауап екі адамда екі түрлі болады. Жалпы сондай. Бұдан да бөлек, бұл тереңдетіп қарайтын болсақ, одан да бөлек мысалдарды қарастыруға болады. Оны әрі қарай тағы түсіндіріп өтемін. Сондай нәрсені түсіндірмейді. Сосын жаңа бұрын болмаған қозғалыстарды түсіндірмейді. Яғни жаңа қозғалыстар, бұрынғы ережелерді жаңа жағдайда қолдану. Яғни скрипкашы кісі виолончель дегеніміз жалпы үлкен скрипка деп қарастыруға болады. Енді мен музыкант емеспін, музыканттар болса кешірім сұраймын. Мысал ретінде, может быть, кішігірім дөрекі мысал шығар, бірақ сонда да скрипкада шығарма ойнай алатын музыкант сол ережелерді пайдаланып, оны виолончельде жаттығусыз орындай алады. 100% идеалды орындамайды, бірақ оған скрипкада ойнайтын кісіге бір шығарманы виолончельде ойнау, музыкамен қатысы жоқ адаммен, музыкадан немесе скрипкамен ойнамаған адамға үйреткенге қарағанда скрипкамен ойнаған адамға жеңілірек болады. Жалпы сондай нәрсені осындай нәрсені түсіндіре алмайды. Яғни айтқым келіп тұрған нәрсесі, бұл жерде мысалы скрипкамен ойнағанда пайда болған рефлекстер, дәл мысалы скрипканы ұстау, қолымен ұстау, сенсорлық стимулдар келіп тұрған тітіркендіргіштер басқа. Виолончельде жалпы басқа. Өйткені виолончель отырып, мысалда көрсетілгендей отырып орындайтын. Ол жерде басқа жерлерден келіп жатыр стимулдар, тітіркендіргіштер. Сонда да скрипкада ойнайтын кісі виолончельде тезірек алып кетеді, тезірек орындай алады. Осындай моментті түсіндіре алмайды рефлекс теориясы, осындай шектеулері бар. Жалпы Розенбаум 1991 деп Google Академияға кіріп іздесеңіздер, немесе басқа да PubMed болсын, басқа осындай ғылыми зерттеулер бар іздейтін сайттардан іздеп көрсеңіздер болады. Розенбаум 1991 деп, сол кезде жалпы рефлекс теориясының шектеулері жайлы танысуға мүмкіндік бар. Рефлекс теориясы жалғыз шектеуліктерден тұрмайды, оның пайдалы да, клиникалық маңыздылығы да бар. Бұл арқылы біз пациенттердің қозғалысын түсіндіру, яғни рефлекс теориясы арқылы біздің тізенің бүгу рефлексі, қолдың жиырылу рефлексі, бұл неврологияның негізі ғой, былайша айтқан кезде рефлекстер негізгі теориялардың бірі ғой. Сондықтан осы рефлекстің дұрыс жұмыс істемеу арқылы біз функциясын қаншалықты атқара алатын, қаншалықты атқара алмайтын біз уже болжай аламыз. Және сол рефлекстің жұмыс істемеу арқылы қай топ бұлшықетті күшейту керек, қай рефлексті күшейту керек, қандай рефлексті төмендету керек, сол арқылы да жұмыс істей аламыз. Сондықтан жалпы жақсы теория. Жаңағыда айтып өткендей, рефлекс теориясының негізін қалаған Чарльз Шерингтон, мағлұматы астында жазылып тұр.
Одан бөлек айтып өтетін осы жалғыз ағылшын ғалымдар емес, бұл жерде орыс ғалымдар да біраз еңбегі бар. Бұл Павловтың шартты рефлекс теориясы, жалпы біраз медицинаның жалпы биологияның дамуына үлкен үлес қосты. Келесі тоқталатын теориямыз бұл иерархиялық теория. Иерархиялық теория дегеніміз бұл иерархиялық басқару, яғни жоғарыдан төмен қарай бағытталған, әрбір жоғары деңгей одан төменгі деңгейді басқарады. Қатаң тік иерархия, яғни басқару сызықтар қиылыспайды ешқашан. Жоғарыдан төменге, төменнен жоғары ондай қиылысу болмайды. Төменнен жоғары қарай басқару ешқашан болмайды. Бұл теорияның негізін қалаушы Хьюлингс Джексон. Бұл негізін қалаушы деп айтамын, өйткені жалпы рефлекс теориясы болсын, иерархиялық теориясы болсын, олар бір уақытта бір тұжырым болып дамып, солай қалып қойған нәрсе емес, ол зерттеулер арқылы ол әрі қарай дамып келе жатырған теориялар жалпы. Жүйке жүйесі Хьюлингс Джексонның тұжырымы бойынша жүйке жүйесі жоғарғы, орта және төменгі бақылау деңгейлерінен бөлінеді. Жоғарғы ассоциативті аймақ, орта қозғалтқыш қыртысы, жалпы қазір қай жерде орналасқанын көрсетіп өтемін. Сосын төменгі жұлын деңгейіндегі қозғалтқыш жүйке талшықтары, яғни команда, сигнал жоғарыдан ылғи төменге түседі. Жаңағы қозғалтқыш қыртыс деп айтқанымыз мына суретте, мына жерде көрсетілген. Бұл мидың қозғалтқыш қыртысы. Осы жерде біздің қимыл қозғалысымыздың жоғарғы деңгейі деп айтсақ болады. Осы жерде бірінен кейін бірі аударылған адам секілді орналасқан. Егер миын осы жерден зақым алып жатырса, белгілі қай жер зақым алғанын, қай топ бұлшық жұмыс істемейтінін білу арқылы біз анықтай аламыз. Жалпы рефлекстер мен иерархия теориясын жаңа айтып өттім ғой, дамуы бір мезетте болған нәрсе емес, ол бірнеше уақыт аралығында болып жатқан нәрсе. Бұл болған нәрселер, сондықтан ең бір үлес қосқан кісілердің бірі бұл 1920 жылдары Рудольф Магнус деген кісі. Ол жүйке жүйесінің әртүрлі бөліктеріндегі рефлекстерді зерттеді. Оның келген негізгі тұжырымы бұл жүйке жүйесінде иерархия бойынша төменгі деңгейге орналасқан рефлекстер жүйке қыртыс қабатымен зақымданған кезде ғана пайда болады. Яғни бұл дегеніміз бір-бірін басқаруының өзінің төменгі, ортаңғы, жоғарғы деңгейі. Хьюлингс Джексон айтып өткен соның тұжырымына сай келіп тұр. Яғни жоғарғы қыртыс қабаты зақымданған кезде ғана ортаңғы немесе төменгі рефлекстер пайда болады. Олар сыртқа бостандыққа шығады, мысалы айтқанда. Яғни қалыпты жағдайда нормада жоғарғы ортаңғы немесе төменгі рефлекстерді басып тежеп ұстап тұрады. Бұл жайлы әрі қарай тереңірек білетін болсаңыздар, материалдар астында орналасқан, жалпы кіріп көрсеңіздер болады. Сосын әрі қарай 1928 жылы Георг Шальтенбранд деген кісі балалар мен ересектердің қозғалысының дамуын түсіндіру үшін Магнустың тұжырымдарына пайдаланып, келесі ойға келеді. Бұл қозғалыс дамуын иерархиялық түрде ұйымдастырылған рефлекстердің пайда болуы мен жоғалуына қарай түсіндіреді. Яғни қозғалыс даму барысында иерархиялық түрде рефлекстер пайда болады, сосын олар жоғалады. Яғни балаларда бар уақытша рефлекстер, мысалы ұстау рефлексі, еңбектеу рефлексі, сол сияқты рефлекстер ми патологиясында төменгі қарапайым рефлекстердің сақталуына әкелетінін айтады. Рефлекстердің толық түсіну баланың немесе қозғалысын басқару дисфункциясы бар науқастың жүйке жасын анықтауға мүмкіндік береді деп болжанды. Яғни бұл айтқым келіп тұрған нәрсе, бұл жерде егер балада туа келе немесе бала кезінен патология
зақым тиген болатын болса, ол төменгі рефлекстердің сақталуына алып келеді. туа бітте рефлекс зақымданған болса. Сосын рефлекстер айтып өтетін нәрсе, бұл мысалы баланың 3 айында, 4 айында миына зақым тиіп, әрі қарай миы қандай да бір себеппен дамымай қалып жатырса, осы біздегі баладағы ұстау рефлексі сақталады. Және бұл жерде жүйке жасын деп, мысалы баланы 3 ай 4 айында, мысалы мынау ұстау рефлексі 5-6 айында басылу керек. Егер неврологтар болса, сіздер комментарияда түзеп жіберсеңіздер болады. Жалпы менің білуімше 5-6 айында басылу керек осы рефлекс. Сол басылмай қалып жатырса дейді, сол арқылы біз баланың қашан миы зақымданғанын біле аламыз дейді да, жүйке жасын. Қандай баланың басылатын рефлексі қай жасын басылмай қалып жатырса, біз өскеннен кейін уже қай жас аралығында зақымданғанын біле аламыз дейді Георг Шальденбранд. Осындай тұжырымдарға келіп тұр екен. Әрі қарай үлес қосқан кісі бұл 1930 жылдардың соңында Стефан Вайс деген кісі. Қалыпты дамып келе жатқан бала тепе-теңдік рефлекстерінің антогенезін сипаттап, бұл рефлекстердің жетілуі мен баланың отыру, тұру, жүру қабілеті арасында байланысты ұсынды. Бұл кісінің ұсынысын есінде қалғаны, жалпы баланың отыруы, тұруы, жүруі бір-бірімен өте байланысты, яғни әр этап моторлық дамуының этаптары өзінің белгілі бір бұлшықетін қатайта келе дамытады деген ой есте қалып тұр қазіргі кезде. Сол ойды дамуына үлес қосты деп айта аламын бұл кісіні. Әрі қарай осы рефлекс иерархиялық теорияның негізінде деп айтсам болады құрылған келесі теория, ол нейрожетілу теориясы. Қазақ тіліне осылай аудардым. Нейроматурационды теория деп те аударуға болады. Neuromaturation theory of development ағылшынша аудармасы. Бұның негізін қалаушы Гессель, Миртл Макграу, бұлар нәрестелердің жетілу туралы егжей-тегжейлі сипаттамалар ұсынды. Яғни бұл екі кісі, бұл екі ғалым зерттеуі дамуы, баланың, нәрестенің моторлық, қимыл қозғалыстық дамуын зерттеушілер ғой, зерттейтін кісілер. Олардың негізгі тұжырымдары қалыпты қимыл қозғалыстың дамуы орталық жүйке жүйесінің қыртыстануының артуы нәтижесінде. Яғни бұлардың теориясы бойынша балалардың жалпы жүйке жүйесінің, жалпы адамдардың қимыл қозғалысының дамуы мидың қыртыстануына өте байланысты. Яғни бұл жерде фокуста ортада тұрған мидың қыртыстануы, бұлардың нейрожетілу теориясы бойынша. Төменгі деңгейдегі рефлекстердің бақылаудың жоғары деңгейлерден пайда болады. Яғни төменгі деңгейдегі рефлекстерді бақылау жоғары деңгейлері пайда болады. Яғни мидың қыртыстануы арқылы төменгі деңгейдегі рефлекстерде уже жоғарғы бақылау пайда болады, контроль пайда болады соларда. Бұл теория орталық жүйке жүйесінің жетілуі дамудағы өзгерістердің негізгі факторы. Яғни жаңа орталық жүйке жүйесінің ЦНС-тің орталық жүйке жүйесінің дамуын фокуста ұстап тұр. Яғни басқа да факторлар, яғни бұлшықеттің дұрыс дамымай қалуы, перифериялық нервтің зақымдануы, одан да басқа баланың қоректенуі дұрыс болмауы, жасына сай болмауы, немесе тағы да басқа көптеген факторларды ысырып қойып, бұлар ортаға осы орталық жүйке жүйесінің қыртыстануын қойып отыр. Яғни басқа факторлардың рөлін азайтып отыр ғой. Жаңағы нейрожетілу теориясы бойынша астында тұрған бұл жұлын, ортаңғы ми, қыртыс қабаты, қыртыс кортекс, үлкен ми деп те айтсақ болады. Олардың түсінуі бойынша біздің қыртыстану арқылы бізде рефлекстеріміз дамиды, бұлшықеттік дамиды. Бала туылған кезде
басында қыртыстану болмай тұрған кезде оларда примитивті рефлекстер болады, яғни уақытылы келіп кейін басылатын рефлекстер. Бағанағы айтып өткендей ұстау, аралды, моро рефлекс және тағы да басқа рефлекстерді осында примитивті рефлекске жатқызуға болады. Әрі қарай бұл жағдайда баланың бұлшықеттік қимыл қозғалысының даму сатысы апедал функшн дейді. Апедал дегеніміз педаль деген сөзден шыққан. Педаль негізгі түбірі болады. Педаль дегеніміз мысалы тағандау деп қазақшаға аудардым. Тағандау деп аударатын, әрі қарай айтқан кезде кішкене сәл шыдай тұрсаңыздар түсінікті болады. Баланың миы қыртыстана бастаған кезде ортаңғы ми деңгейінде балада рефлекстерден кішігірім тепе-теңдік сақтау пайда бола бастайды. Яғни баланы ішпен жатқызып қойсақ, басын көтеріп алады, басын көтеріп арқамен жатқызып қойсақ, уже іздей бастайды. Отырғызып қойып кішкене итерсең, бала тіреніп қалады. Bir қолынан тартып атсаң, бала екінші қолмен тұрап, уже тепе-теңдіктің бастапқы белгілері пайда бола бастайды. Қимыл қозғалысының дамуында квадрапедал функшн бұл дегеніміз төрт тағандау, уже балада төрт тағандау пайда болады. Әрі қарай ми қыртыстанып даму барысында әрі қарай эквилибриум реакшнс деген бұл дегеніміз тепе-теңдікті ұстау. Баланы итеріп қалса, тұрып қалады, жатқызып қойса, өзі тұрып кетеді, өзінің кеңістікте ұстай білу, жалпы тепе-теңдік жақсы дамиды рефлекторлы түрде. Әрі қарай бұлшықеттің дамуында уже бипедал функшн болады. Бипедал функшн дегеніміз ол екі тағандап, екі аяқтап жүру. Нейрожүйелеу теориясы бойынша осы ең басында баланың жағдайы осындай жұлын деңгейінде болады, одан кейін әрі қарай ортаңғы ми деңгейінде көтеріледі, одан кейін қыртыстану көбейіп қыртыстану деңгейіне келеді. Басқаша түсіндіре алмаймын. Так. Бұл теорияның өзіндік шектеулері және клиникалық маңыздылығы бар. Теориялық шектеулері дейтін болсақ, иерархия теориясы, нейрожүйелер теориясының өзінің шектеулері бар. Жалпы қазір бір минут күте тұрыңыздар. Запись болып жатыр. Ойбай. Так. Мысал ретінде алатын болсақ, адам ине немесе тереуіш басып кетсе, немесе аяғына ыстық тиіп кетсе, қолына ыстық тиіп кетсе, біз рефлексивті түрде біз тартып аламыз. Бұл біздің жүйке жүйеміздің икемділік қорғаныс стратегиясы. Иерархиялық жүйке жүйесі бойынша осындай примитивті стратегиялар, примитивті рефлекс түрінде, рефлекс деңгейіндегі болатын нәрсе басым болып жоғарғы қимыл қозғалыс бақылаудан басым болмау керек. Сол болмау керек, яғни қайшы келеді. Яғни осы қайшылық біздің ағзамызда болғаннан кейін біз түсінетін нәрсе ол. Бұл теория жалпы 100% дұрыс деп айта алмаймын. Жалпы осындай шектеулері бар бұл теорияның да. Яғни бұл мысал жүйке жүйесінің икемді стратегиясын қолданатынын көрсетеді. Яғни өмір сүру қиын жағдайларда төменгі деңгейлер жылдам автоматтандырылған реакциялар басымдылық беріп, жоғары бейімделген қасиет бұл мысал жүйке жүйесінің икемді стратегиясын қолданатынын көрсетеді. Яғни өмір сүруге қиын жағдайларда төменгі деңгейлердегі жылдам автоматтандырылған реакциялар басымдық беріледі. Яғни бұл жоғарғы деңгейлердің жоғарғы бейімделгіш қасиет. Бұл дегеніміз бұл жоғарғы орталықтар әрқашан үстемдік ететін қатаң иерархия моделіне қайшы келеді. Иерархия моделіне қайшы келеді, жаңа айтып өткендей. Клиникалық маңыздылығы көптеген дәрігерлер, неврологтар пациентпен болып жатырған жағдайдың барлығын, бұзылыстарды, ағзасында болып жатқан рефлекстер немесе иерархия бұзылу арқылы түсіндіре алады. Осы иерархия рефлекс теория негізінде біршама теориялар, біршама концепциялар дүниеге келді. Клиникалық практикада қазір қолданатын, мысалы балаларда бірде бобот концепциясы, үлкен кісілерде инсульттен кейін қолданатын Брунстром концепциясы деп айтсақ болады. Бұл тақырыптардың клиникалық практикада қолдану жайлы әрі қарай айтып өтемін. Хабарда болыңыздар. Так.
әрі қарай. Енді келесі біздің теориямыз бұл қозғалысты бағдарламау теориялары. Бұл теорияда бұған дейінгі жаңағы рефлекстер теориясында, иерархиялық теориясында, нейрожетілу теориясында орталық жүйке жүйесі бұл ортаңғы нәрсе болды былайша қарағанда. Онда міндетті түрде стимул, тітіркенгіш сенсорлық хабар, соған жауап ретінде эффекторлық хабар болатын, эффекторлық қозғалыс, қимыл қозғалыс болатын. Яғни айтқым келіп тұрған стимулға сай жауап сол негізде еді. Ал қозғалыс бағдарламау теориясында бұл парадигмадан өзгереді, сол парадигмасы өзгереді. Онда орталық үлгі генератор деген түсінік пайда болады, жоғары деңгейлі қозғалыс бағдарламасы деген түсінік пайда болады. Бұл теорияның негізін қалаушы немесе үлес қосқандар, негізін қалаушы деп айтуға қиын, өйткені бұл теория қосыла кейін дамыған теория болды, соңғы шыққан теориялардың бірі деп айтсақ болады. Негізін қалау Бернштейн, Килл, Уилсон, осы кісілер. Бұл теория бойынша орталық жүйке жүйесі реактивтіден проактивтіге өзгереді, яғни орталық жүйке жүйесінде стимул болмай-ақ тез, жылдам қимыл қозғалыстар пайда болады. Қимыл қозғалыстардың болуы бұл жалпы осы қозғалыс бағдарламау теориясының негізі деп қарауға болады. Яғни стимулсыз пайда болатын қимыл қозғалыс осы қозғалыс бағдарламалар теориясының негізі деп айтсақ болады. Негізгі түсінігі бұл жерде үлгілі қозғалыс реакциясы, оның тітіркендіргіштерден тәуелсіз өмір сүре алуы. Қозғалыс бағдарламасы дегеніміз бұл сенсорлық тітіркендіргіштермен немесе орталық процестермен белсендірілетін икемді орталық үлгісі, яғни паттерні. Екі мағынасы бар, термин бар. Қозғалысты бағдарламау деген бұл қозғалысты бағдарламау, басқаша қозғалысты программалау. Бұл жерде екі мағынасы бар термин, бұл орталық үлгі генераторы және жоғарғы деңгейлі қозғалыс бағдарламасы. Орталық үлгі генераторы бұл арнайы тұрақты нейрондық тізбек, мысалы жүру, стереотиптелінген немесе локализацияланған қозғалыс, яғни осы тітіркендіргішсіз стереотиптелінген бір жүйке жүйесінде орналасқан бірнеше нерв сигналдары өтетін рефлекстік жүйенің айналмалы түрде орындалуы, бір орнан бір қайта стимулсыз тітіркендіргішсіз сол жерде сигналдың айнала беруі орталық үлгі генераторының негізі деп айта аламын. Жалпы орталық үлгі генератор немесе орталық паттерн генераторы деген бар. Терминді ашатын болсақ, Central Pattern Generator. Бұл жайлы жеке ұзақ түсіндіріп айтып өтуге болады. Менің мақсатым бұл жерде жалпы осындай паттерн бар екен сіздердің біліп өтуіңіз, жалпы оның негізінде не жатқанды түсіндіру менің мақсатым қазіргі кезде. Әрі қарай түсіндіретін нәрсе бұл жоғары деңгейлі қозғалыс бағдарламасы. Жоғары деңгейлі қозғалыс бағдарламасы деген мына жерде суретте тұрған структура бар, мысалы абстракт мотор программа, абстракты қимыл қозғалыс программасы. Бұл оң қолдың бұлшықеттері, сол қолдың бұлшықеттерін солардың бір-бірімен байланыс арқылы жүзеге асатын программа. Яғни жоғары деңгейлі қозғалыс бағдарламасы дегеніміз бұл белгілі бір әрекет жасауға арналған абстракт сақталған ережелер жиынтығы иерархиялық түрде ұйымдастырылады, әртүрлі эффекторлардың жүйелермен қолданылуы мүмкін. Бұл сәл сіздерге түсініксіздеу болып қалуы мүмкін. Бұл жерде қағаз жазуда мысалы ретінде қарастыруға болады, бағдарламалы түрде. Мидан қазіргі кезде мен өзіме сигнал беріп жатырмын да, қолыңа қағаз ал, бір сөзді жаз, мысалы оңдаш бір жануар. Осы кезде мидан келген сигнал жазу деген, былайша айтқан кезде қолымның ұсақ моторикасының әр бұлшықетіне өзіндік әсер беріп,
жазуға алып келеді. Яғни бұл теория бойынша осындай адамдардың бастарында осындай қозғалыстың бағдарламалары болады, нақты орындайтын. Сол бағдарлама қосылып кетеді, сол бағдарламаға сай қимыл қозғалыстар жүзеге асады, жалпы айтқан кезде. Жазу үшін жаңа оң қолдың бұлшықеті, иықтың бұлшықеті, ұсақ моториканың бұлшықеттері айналысатын. Осының барлығы жоғары деңгейлі қозғалыс бағдарламалар. Яғни адам басында біршама бағдарламалар болады, солар жүзеге асыру адамдар қимыл қозғалыс жасайды деген идея, былайша айтқан кезде. Яғни сыртқа стимул жоқ, бұл жалпы осылайынан командаларды, бағдарламаларды орындау арқылы жүзеге асады. Әрі қарай түсіндіріп өтетін нәрсе бұл орталық үлгі генераторы. Бұл жерде бірнеше ғалымдар зерттеулер жасаған. Мысалы, Уилсон шегірткелердің ұшуын зерттей келе, ол қанаттардың соғу уақыты орталық жүйке жүйесінің ырғақ үлгі генераторына байланысты болды. Яғни бұл жерде сырттан стимул келіп үлгеріп жатқан жоқ. Ана рефлекс теориясында шектеулердің бірі жылдам қозғалыс, яғни сигнал келіп үлгермейтін қозғалысқа жауап деген. Осы жерде мысал ретінде Уилсонның шегірткелерге жасаған эксперименті рефлекс теориясына қарама-қайшы келеді, жалпы айтқан кезде. Өйткені рефлекс теориясы бойынша міндетті түрде стимул болу керек, тітіркендіргіш, соған сай рефлекс жауап. Ал орталық үлгі генераторында немесе орталық паттерн генераторында бұл жерде стимулсыз-ақ орталық жүйке жүйесінде жаңағыдай шеңберленген стимул бар. Сол арқылы шегірткелер қанатын қағып ұша алатын зерттеген Уилсон. Яғни бұлар шегірткелердің сенсорлық жүйке жүйесін кесіп тастап, өзіндік жүйке жүйесі қозғалыс тудырады, яғни қозғалыс баяулайды, бірақ сақталады. Яғни бұл кісі шегірткелердің сенсорлық сезімталдығына жауап беретін нерв жүйесін бөліп тастаса да, шегірткелер өзінше қанатын қағып ұша алған. Яғни ол баяу ұшады, ол сенсор операцияға дейінгідей емес, бірақ команда орындалып тұр, сенсорлық жауап келмесе де. Осы орталық үлгі генераторының негізі болған осының эксперименті, Уилсонның эксперименті. Қорытындылай келе, қозғалыс рефлекстік ілмектерсіз мүмкін, яғни сенсорлық кіріс модуляцияланады, бірақ тек әрекетті ғана басқармайды. Бұл дегеніміз сенсорлық сигналдар адамның немесе жануардың іс-әрекетін өзгертеді, яғни өзгерістер енгізеді, бірақ толықтай әрекетті басқармайды. Соны ескеру керек осы орталық үлгі генераторы теориясы бойынша қарайтын болсақ. Екінші эксперимент бұл Гринлердің эксперименті. 81-ші жылы мысықтардың қозғалуы, яғни жұлын жүйке желілерінің сенсорлық кіріссіз немесе мидан келетін сигналдарсыз жүгіру немесе шапшаң жүгіру ырғақтарын тудыруы мүмкін. Бұл Гринлердің эксперименті, бұл мысықтардың жұлынына жасалған операция деп айтсам болады. Бұл эксперименті бойынша жаңағыдай сенсорлық жүйеден келетін сигналдарды басып тастау үшін жаңағыдай ажыратады сенсорлық жағынан. Сонда да мысықтар оған қарамастан жүруі, жүгіруі өз модуляцияланса да, өзгерсе де жалғаса береді. Қорытындылай келе, рефлекстер әрекеттерді басқармайды. Жұлыннан орталық үлгі генераторы күрделі бейімделгіш қозғалыстарды тудыра алады. Яғни рефлекстер басқармайтын, әрекеттерді басқармайтын жұлыннан орталық үлгі генераторы бейімделгішті қозғалыстарды жалпы өзі-ақ тудыра алатын білдіреді. Орталық үлгі генератор ретінде адамның жүрісінде қарастыруға болады. Адам жүріп бара жатқан кезде ойланбай, басқа нәрсені жұмыс істеген кезде адамның жүрісі, мысалы ретінде қазіргі жүрісін қарайтын болсақ, ритмикалық қозғалыс, осы ортаңғы мидағы сигнал барады, жұлынға барады, жұлыннан біз аяқтан сезу арқылы осы сигнал осы жерде айналып тұра береді, сол арқылы біз жүре береміз.
сол секілді мысал ретінде тағы қарастыруға болады. Бұл біздің демалуымыз. Біз жүрген кезде біз көбінесе өзімізді сезінеміз, бірақ демалған кезде біз демалып жатқанымызды бақыламаймыз. Өйткені бұл біздің бақылауымызда бола беретін процесс. Жалпы одан да бөлек адам ағзасында адамсыз бақылауымызда да болатын процесстер баршылық. Біраз көп айтудың қажеті жоқ. Солардың бірі осы демалу процесі. Ол да осы жолында орналасқан нелер бар, демалу центрлері бар. Демалу центрлері солардың іс-әрекеттері арқылы бұл өкпенің, қабырғаның, диафрагманың бұлшықеттерін реттеп, бұл өздерінің орталық үлгі генераторының арқасында жалпы жұмыс істеп жатыр деп десек те болады. Иә, әрине біз иіс сезсек, жаңағыдай сенсорлық сигнал түсіп жатқан кезде, немесе біз өзіміздің миымызбен контроль жасап, тоқтатып, бөгеттеп модуляциялай аламыз тыныс алу процесін. Бірақ әрі қарай біз модуляцияланғанмен біз ұмытылып кеткен кезде, сигнал жаңағы тітіркендіргіш кеткен кезде, бұл жалпы өзіне қайтадан орталық үлгі бағдарламасымен қалыпқа келіп өз жұмысын жалғастыра береді. Бұл қозғалыс бағдарламалау теорияларының өзінің шектеулері бар. Бағдарлама шектеулері ретінде қарастыруға болатын нәрсе, бұл бағдарлама сенсорлық енгізу рөлін алмастырмайды. Яғни жаңа айтып отырғандай, сенсорлық стимулдар болмай стимулдарды баса алмайды. Сенсорлық стимулдар жалпы модуляцияға өте маңызды нәрсе. Сенсорлық стимулдар арқылы жалпы бейімделуге, ортаның өзгеріп жатқан ортаға бейімделуге біраз септігін тигізеді. Бірдей қозғалыс командасы келесі факторларға байланысты әртүрлі нәтиже береді. Яғни қоршаған орта жағдайына, тірек-қимыл аппаратының жағдайына. Яғни қатып қалған бағдарлама жоқ. Қатып қалған бұл бағдарлама дейтін болсақ, бағдарлама деген сөзі қатып қалған бұл қимыл қозғалысы қайталау. Бұл жерде қоршаған орта жағдайы өзгеруі, тірек-қимыл аппаратының жағдайының өзгеруі, оның барлығы қозғалыс бағдарламалау теориясы бойынша өзгермейтін бір қатып қалған жаттанды бағдарлама ретінде қарастырады. Ал шынайы келе қоршаған орта жағдайы өзгергенде, тірек-қимыл аппаратының өзгерістер болған жағдайда біз сол қимыл қозғалыстың мақсатына біз жете аламыз. Қимыл қозғалысын сәл өзгергіштік арқылы сол қарама-қайшы келеді осына идея. Негізгі түсінік жүйке жүйесі мақсатқа жету үшін еркіндік дәрежелері мәселесі. Бұлшықеттерді, буындарды және қоршаған орта күштерін үйлестіруге шешу керек. Бағдарламаның өзі барлық айналымдарды ескере алмайды. Бағдарлама барлық нәрсені ескере алмайды. Сол осындай шектеулер бар. Клиникалық маңыздылығы осы қозғалыс бағдарламалау теориясы арқылы клиникалық маңыздылығына келетін болсақ, жалғыз барлық адам ағзасында болатын өзгерістер, адам ағзасында болатын зақымдану процестерін жалғыз рефлекс иерархия теориялары арқылы емес, жалпы жұлынның қозғалыс желілерінің зақымдану, жоғарғы деңгей диагноздарды кеңейтеді. Жалпы жоғары деңгейлі қозғалыс бағдарламаларының зақымдану ережелері, яғни кейбір қимылды орындай алмай жатырса, біз жалғыз оны рефлекс деңгейінде емес, біз оны жоғарғы деңгейде зерттеу керек екенімізді, жалпы жалғыз бір нәрсені орындай алмау, жалғыз ол қолдың бұлшықеттің деңгейі емес, одан да жоғары деңгей болу керек дегенде ол диагнозды кеңейтіп, кең қарауға ықпал етеді. Сосын тағы да клиникалық практикада тағы да бұлшықеттерді ынталандыруға ғана емес, және іс-қимылдардың дұрыс ережелерін қайта үйренуге назар аудару. Бұлшықеттерді жалғыз оқшаулы түрде бір ғана бұлшықет емес, функционалды қозғалыстарды қайта жаттықтыруға ықпал етті.
Жалпы одан бөлек жүйке жүйесінің бағдарламаларын әртүрлі қоршаған орта талаптарына бейімдеуіне көмектесу үшін әртүрлі контексттердің тапсырмалар жаттықтыру. Яғни бұл дегеніміз қозғалыс бағдарламаларын жалғыз мысалы жазу болатын болса, мысал ретінде алатын болсақ, жеңіл мысал ретінде жүруді алсақ болады. Жүруді алатын болсақ, бос тегіс жерде ғана жүру емес, алдына кедергі қойып, сондай кедергілерден аттау, секіру, міну секілді нәрселерді үйретуде қажеттілігін түсіндіреді, жалпы айтсақ. Келесі теория, бұл теория шынымды айтсам өзіме де қатты түсінікті деп айта алмаймын, өйткені бұл өте ауқымды теория. Осы материалды дайындау барысында осы теория менде жарты уақытымды алдым десем қателеспеймін, өйткені бұл үлкен ауқымды теория болып түсінуге қиындау болды. Бұл теория динамикалық жүйелер теориясы немесе жүйелер теориясы деп те аударылады. Бұл негізін қалаушы орыс ғалымы Николай Бернштейн. Бұл 1900 жылдары орысша мақалалар, одан кейін оның мақалалары ағылшын тіліне де аударылды. Астында сілтемесі тұр, осы сілтеме бойынша кіріп көре аласыздар. Бұл теория өте ауқымды, өте ауыр теориялардың бірі. Бұл теорияның негізі адамды тірек қимылды робот секілді механикалық жүйе ретінде қарастырды. Сол теория бойынша қозғалып жатқан жүйенің, мысалы роботта біз осы теорияны есіме алсам, осы Миядзакидің шығармасы бар еді ғой, жүретін үй жайлы. Сол үй есіме түсіп кетеді. Ағзаны, мысалы, мультфильмдер болады ғой, адам ағзасының өкпесі бір жеке әлем, жүрегі бір жеке әлем. Сол секілді бұл адамның қимыл қозғалысында бір осындай жеке-жеке жүйелердің байланыстары деп қарайды ғой, жалпы айтқан кезде. Және мұның сыртқы әсер ететін күш және ішкі әсер ететін күш дегенде түсінік пайда болады. Яғни кез келген қимыл қозғалыс осы біршама жүйелердің, ішкі жүйелердің байланыс арқылы орындалатын нәрсе деп түсіндіреді. Жалпы қимыл қозғалысты бақылау үшін жан-жақты қарау керек деген түсінік болады. Ол жалпы бағана ең бірінші қимыл қозғалыс 3 этаптан тұрады, 3 бөліктен тұрады дедік қой. Қимыл қозғалыс жүйкелі, қимыл қозғалыс жүйесі, сенсорлық жүйе және танымдық жүйе. Жалпы динамикалық жүйелер теориясы осы көзқарасты кеңейтіп ашып айтты десем қателеспеймін. Денені механикалық жүйе ретінде қарайды. Денеге қимыл қозғалысына жалпы осы қимылдық жүйесінің, сенсорлық жүйесінің, танымдық жүйесінің әсерінен бөлек, жалпы механикалық жағынан да, яғни дененің салмағы, дененің үдерістегі кезі, соның барлығы әсер ететінін ескереді. Бұл теорияда айтылып өтетін тағы бір идея, бұл бірдей жүйкелі команда әртүрлі қозғалыс, әртүрлі нәтижеге. Егер бастапқы жағдайлар әртүрлі болса, сыртқы күштер өзгерсе. Бұл дегеніміз екі ағзаға да, екі адамға былайша айтқан кезде бірдей команда берсе, олар сол команданы орындау процесі екі түрлі болады. Яғни қай адам қай бұлшықетті қаншалықты қосты, қай бұлшықет қандай қозғалыс, қимыл жасады, сол екеуі екі түрлі болады. Бір команда берген кезде екі адамда екі түрлі болады. Соны сипаттап айтып жатыр. Бұл жерде команда дегенде жалпы мақсатқа жету емес, мысалы қолды көтер деген команда болатын болса, жай ғана простой команда болатын болса, әр адам әртүрлі түсінеді. Соны айтып жатыр, әртүрлі команда. Мысалы әр адамның түсінігі әртүрлі, сондықтан мысалы қолды көтер дегенде бір адам 10 қол көтеруі мүмкін, 1 секундтан кейін екінші адам 3 секундтан кейін, немесе бір адам 10 қолын көтереді, екінші адам сол қолын көтереді. Сол үшін нақты екі адамға, яғни екі түрлі командадан бір адамға қолыңды көтер, ол 10 қолын көтереді, екінші адамға 10 қолын көтер. Ол сол кезде қай қолың екенін түсініп 10 қолын көтереді.
яғни мақсатқа жету үшін әртүрлі команда бір мақсатқа жету үшін әртүрлі команда береді. Осындай бұл өте тұрпайы қарапайым мысал. Егер механикалық түрде, егер кішкене бағдарламалау, программалау тілін білсеңіздер, сол кезде немесе механикамен қатысыңыз болса, бұл айтып жатқан нәрсені түсінуге сәл жеңілдірек болушы еді сіздерге. Жаңағыдай айтып отқандай, біріктірілген қозғалысты басқару, қозғалысқа жету үшін өзара әрекеттесіп, бірлесу, жұмыс істейтін көптеген жүйелердің бөлінген болуы ықтимал дейді. Қайталаусыз қайталау деген түсінік бар. Бірдей қозғалыс, мысалы қадам өзгеретін жағдайларда байланысы әртүрлі жолмен әртүрлі орындалады, бірақ мақсатты нәтижеге қол жеткізеді. Бұл мидың жай ғана командаларды көшіріп қана қоймай, оларды үнемі реттеп отыратынын көрсетеді. Қайталаусыз қайталау деген түсінік бар. Бұл жерде мысалы бір адамға жүріп бара жатқан көлікті алатын болса, жай жүріп бара жатыр көлік, соған қарғып мін деген орындай алатын, екі адам орындай алатын команда беретін болса, екеуін орындайды, бірақ екеуі бәрін микроскоппен қарайтын болса, әртүрлі бұлшық ет, әртүрлі қимыл қозғалыс, өйткені көлік бір уақытта жүріп бара жатыр. Бірінші бір адам мінді, екінші адам артынан жүгіріп барып екінші мінді. Соған сай бір адам кішкене жүрді, секіріп мінді, секіретін бұлшық еттер қосылды, топ. Екінші адам көбірек жүгірді, секіріп мінді. Сондықтан бұл жерде орындалып тұрған нәрсе, бастысы мақсат орындалып тұр. Қарғып мінді екі адам. Осымен қайталаусыз қайталау деген нәрсені түсіндіруге болады. Тағы да бір динамикалық теорияның ішінде бір негізгі компоненті деп қарастыруға болады, бұл еркіндік дәрежелері. Яғни жеке басқару үшін тым көп буындар мен бұлшық еттер шешімі синергия, біртұтас бірлік ретінде әрекет ететін бұлшық ет топтары басқару жеңілдету. Бұл жерде қозғалысты басқару мағынасы ғой, қозғалысты басқару. Біздің ағзамызда 500-ден астам бұлшық ет, 200-ден астам сүйек, буындар бар. Соның барлығын қозғалысын бір клетка, қалай айтсам болады, бір жерден барлық осының бәрін басқару мүмкін емес. Соны басқару үшін осындай әр бұлшықтың өзінің несі бар, қаншалықты еркіндік дәрежелері бар. Осылардың барлығын жаңа айтқан бәрін басқару мүмкін. Сондықтан бұлар топ болып бөлінеді. Топ болып бөлініп, синергия болады. Екі-үш бұлшық бір қозғалыстың бір синергиясы болып табылады. Сол секілді. Оларын біріктіріп, иерархия пайда болады, жалпы айтқан кезде. Бұл иерархияны біріншіден өзі 5 деңгейге бөледі. Бұны басқа материалдарда тереңірек те түсіндіріп өтірген, бәлкім мен де түсіндіріп өтемін, бірақ нақты емес қазіргі уақытта. Бірінші деңгейдің деңгейлері бойынша иерархиялық бақылау деңгейлерінде 5 деңгейден тұрады. А деңгейінде ең тежелгі бұлшық ет. Бұл жерде бұлшық ет тонусын, дене қалпын сақтауға немесе еріксіз қозғалыстарды жауап береді. Бұл жүйке жүйесінде есімде қалғаны руброспиналис деген жол бар. Жүйке жүйесінің сол жүйесіне сай келеді. Б деңгейі бұлшық ет қозғалыстарының үйлесімділігі, яғни синергия. Бұлшық ет үлгілері ырғақтары қалыптастырады. Мысалы, жүру. Бұлшық еттің қимыл қозғалыс, бұлшық еттің ортаңғы үлгілері, орталық бұлшық ет үлгілері болды ғой, орталық қозғалыс үлгілері. Б деңгейінде осындай орталық қозғалыс үлгілері пайда болады. Қимыл қозғалыстардың, бұлшық еттердің синергиясы пайда болады, топтануы, және ырғақтық қозғалыстар пайда болады. С деңгейінде кеңістікте бағдарлау, яғни бұл жерде сенсорлық жүйеге қосыла бастайды, жалпы айтқан кезде. Кеңістікте бағдарлау күшті басқаруды және кеңістікте өрістегі қозғалыстарды үйлестіруді қамтамасыз етеді. Яғни бұл кеңістікте ортаны өзгеру жағдайында қозғалысты басқару кіреді. Әр қарай Д деңгейі. Д деңгейінде заттармен мағыналы мақсатты әрекеттер басталады. Мағыналық тізбектер құрастырады. Тосқауылдан секірген кезде әрекеттердің тізбегі сол секілді.
енді е деңгейі ең жоғарғы деңгей болып саналады. Онда сөйлеу, жазу, күрделі шығармашылық әрекеттер және абстрактілі мағыналы негізделген әрекеттер басқаруды қоса алғанда символдық және психикалық ұйымдастыру қалыптасады. Яғни бұл жерде көбінесе мағыналық екінші сигналдық жүйе дейді ғой адамдарда бар. Соған сай деңгей ең жоғарғы деңгей болып айтады. Бернштейннің өзінің айту бойынша осы жоғарғы е деңгейі ең аз зерттелген деңгей болып табылады. Ол күдіктенеді, ол болжамдайды, ол жалғыз е деңгейі өзі бірнеше деңгейден де тұруы мүмкін деген болжамы бар. Тағы динамикалық теорияның белгісі деп немесе компоненті деп айтатын болсақ, бұл бессызықты режим немесе бессызықты қасиет. Мысалы ретінде қозғал деген миға сигнал келіп тұр, жүр деген, асық деген ба, может осындай бір сигнал келіп тұр. Сол кезде адам жаймендеп жүре бастайды, жүру режимінде болады. Сол сигнал келе береді. Жүруден жүгіруге ауысады. Жүгіріп келе жатыр, ол сигнал қайтадан жүгір, асық деген мысалы сигнал келіп жатыр. Сол кезде ол жүгіруден шапшаң жүгіруге ауысады. Көлік ретінде қарайтын болсақ, көліктерде бар ғой передачалар. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші, кейін нейтралка. Сол секілді да осы әр режимдеріне ауысуы. Бессызықтық режим дегеніміз яғни басқару параметрі бүкіл жүйенің мінез құлқын реттейтін айнымалы шама. Біздің мысалда басқару параметрі жылдамдық. Жануарлардың жүру жылдамдығын басқару параметрі маңызды нүктеге жеткенде жануарлар мінез құлқы жануарлардың режимі жүрістен жүгіруге ауысады. Әрі қарай динамикалық жүйелердің теориясының тағы бір компоненті бұл өзгергіштік. Өзгергіштік бұл қозғалыстың табиғи және қажетті қасиеті. Адамдар бір қозғалысты бірнеше рет қайталағанда ешқандай дәл бірдей болмайды. Осы ұсақ айырмашылықтар өзгергіштік деп аталады. Өзгергіштік адам жүріп келе жатқанда жаңа ортаңғы үлгі генераторы бойынша қозғалысты қайталап жүріп келгенде әр қозғалыс бірдей болмайды. Оның қозғалысы миллиметр болсын, кішігірім болсын, өзгерістер болып тұрады. Соны өзгергіштік айтады. Өзгергіштіктің оңтайлы өзгергіштік бар, оптималды өзгергіштік деп аударсақ та болады. Яғни қозғалысты икемді және тұрақты етеді. Аз өзгергіштік бар, жарақат әкелуіне мүмкін, және көп өзгергіштік бар, ол сапасын төмендетеді. Аз өзгергіштік дегеніміз мысалы бір орында отырып істейтін немесе бір орында қозғалмай істейтін жұмыстар, ол жерде өзгергіштік аз. Олардан мысал ретінде мына скринде слайдта көріп тұрғандай карпалды синдром, туннельді синдром деп те аталады. Содан бұлшықеттің зақымдануы отырып жұмыс істей бергеннен. Әрі қарай тым көп өзгергіштік, бұл жерде жүрістің бұзылуы, бұл нейрондық миелендірген қабаттың зақымдануы, тағы да басқа патологияларда өзгергіштіктің жоғары болып кететін патологиялар бар. Сондай соны мысал ретінде келтіріп тұрмын. Мысалдар кішкене тұрпайылау. Осыны ғана таба алдым қазіргі уақытта. Әрі қарай кеттік. Динамикалық өзгергіштіктердің тағы бір компоненті бұл өзгергіштікті тұрақты қозғалыс үлгілерін, яғни динамикалық жүйенде теориясында тұрақты қозғалыс үлгілерін аттрактор деп атайды. Аттрактор организм үшін ең ыңғайлы үйреншікті қозғалыс тәсілі. Әр адам жүрудің өзіне тән қолайлы жылдамдық болады. Адамдар басқа жылдамдықта жүре алады, бірақ қайтадан сол өзіне тиімді, өзіне қолайлы жылдамдыққа қайтып келеді. Аттрактордың тұрақтылығы аттрактордың шұңқырымен сипатталады. Бұл дегеніміз бір үйреншікті нәрсе болатын болса, ол терең шұңқырға түскен болып саналады. Яғни қозғалыс тұрақты, өзгерту қиын, өзгермелілік аз.
сосын тай шұңқыр болады. Бұл қозғалыс енді қалыптасып жатқан. Бұл жерде жаңа күнделікті істелінетін іс, жаңа бір іс-әрекет көбінесе күнделікті қайталанып жүйелі түрде қайталанып тұрмаса, олар ұмытылып кетеді, қалып қояды. Соның барлығы осы қозғалыс теориясында трактормен түсіндіруге болады. Қазіргі тай шұңқыр ретінде қозғалыс тұрақсыз, өзгертуге оңай, өзгермелі көп ретінде қарастырылады. Айтып жатқан өзінде сіздер түсініп жатырсыздар ма, түсінбей жатырсыздар ма, түсінуге қиын болып жатыр ма? Егер қиын болып жатырса, ең басында көрсетілген кітап бойынша қарасаңыздар, немесе видеороликтер көрсеңіздер болады. Жалпы динамикалық жүйелер теориясының өзіндік шектеулері бар. Тым кең және күрделі. Бұл талқыланған теориялардың ең ауқымды және ең күрделісі болып табылады. Жүйке жүйесінің рөлін төмендетіп тастайды. Бұл теорияда математика түсіндірмелерді интернеттен неден қарайтын болсаңыздар, көбінесе математикалық формулаларды қосып түсіндіреді, және оны клиникада қолдануы өте ауыр бұл теорияның. Бірақ қызық теория. Базар жоқ, қызық теория. Өзіме ұнады. Клиникалық маңыздылығы. Денені бұл бірінші механикалық жүйе ретінде қарап тұр. Яғни бұл жалғыз жүйке жүйесіне келетін сигнал емес, денені механикалық ретінде, яғни денеге өзінің салмағы әсер ететін басқа сыртқы ішкі әсерлердің маңыздылығын көбейтті деп айтсам болады. Жалпы қозғалыс туындайтын қасиет, яғни итермелі физикалық теория бойынша айтып тұрған үдерістің пайда болуы, сол арқылы істелінетін нәрсе. Яғни қозғалыс бір-бірімен өзара әрекеттесетін, өзін өзі ұйымдастыратын көптеген элементтердің өнімі. Қозғалыстың өзгеруіне кейде жүйке құрылымдарымен емес, физикалық принциптермен түсіндіруге болады. Және бұл жерде өте маңызды нәрсе, бұл өзгергіштіктің дұрыс түсінігі. Өзгергіштік болып тұрады. Кейбір адамдар өзгергіштіктен қорқып, бір өзгергішті азайтып, тек бір ғана нәрсені үйрете беріп, бірдей орта жағдайында үйрете беріп мүмкін, ал негізі ол қайталанғанда өзгергіштік болып тұрған, ол да оптималды, денеге пайдалы нәрсе екенін дұрыс түсінген дұрыс. Келесі өтетін нәрсеміз бұл біздің экологиялық теория. Экологиялық теория дегеніміз бұл қозғалыс тек жүйке жүйесімен ғана емес, алдын ала жоспарланбайтын, жүйке жүйесімен алдын ала жоспарланбайтын, ол қоршаған ортаны қабылдау процесіне қалыптасады. Яғни экологиялық теория бойынша қозғалыстың 3 компоненті болды ғой. Бұл яғни жеке тұлғалық фактор, қоршаған орта, тапсырма. Осы жерде қоршаған ортаның маңыздылығын, бұл жерде жаңағы иерархия рефлекс теориясында жалпы неге қарайтын болсам, орталық жүйке жүйесін маңызды қылып қарайтын болса, одан кейінгі теорияларда орталық жүйке жүйесін жалпы алып тасты. Уже механикалық жүйе ретінде қарастырып жатырса, жалпы оны жан-жақта басқа әсер ететін орталық жүйке жүйесінде оны одан сайын ысырып, орталық жүйке жүйесін одан сайын экологиялық теорияда орталық жүйке жүйесін одан сайын ысырып, қоршаған ортаны негізге қойып, адамдар қоршаған ортасы қандай, соған бейімделу арқылы қозғалады деген тұжырымға келіп тұр, жалпы айтсам. Яғни негізгі идеясы, адам қалай қозғалады, оны ортамен оны орындалатын тапсырма анықтайды. Ортасымен орындайтын тапсырмасы қандай, соған сай адам қозғалып тұрады деген идея негізінде жатыр. Қозғалыс, бұл теория негізін қалаушы Гибсон. Жалпы қызық, қарап көрсеңіздер болады, несінен материалды оқып. Қозғалыс қоршаған орта бейімделу үшін эволюция түрде қалыптасқан. Қозғалысты ұйымдасуы нақты тапсырмаға тәуелді қоршаған ортаның жағдайларымен анықталады. Бұл теорияның өзіндік шектеулері бар. Жүйке жүйесінің ішкі ұйымдасуының орталық жүйке жүйесінің нейрондық механизмдер аз көңіл бөлінеді. Орталық жүйесін жалпы қарастырмайды деп айтсақ та болады. Зерттеулердің негізгі бағыты бұларда жүйке жүйесінің ағза орта өзара әрекеттесуіне ауысқан. Маңыздылығы да бар. Пациенттерді оңалту процесіне белсенді қатысушы терапияның негізгі мақсаты.
клиникалық маңыздылығы бұл қозғалыстың өзгергіштігі, яғни қоршаған ортаның өзгергеніне байланысты қозғалыстың өзгергіштігі мен бейімделгіштігін дамыту. Яғни біз пациентке жүруді үйреткен кезде де, мысалы қоршаған ортаға экологиялық теориямен қарайтын болсақ, қоршаған орта өзгеріп отырады. Адам жүрген кезде идеалды залда үйретіп жатқан жерде ғана жүрмейді. Жалпы ортасы өзгергенде де жүруге бейімделу керек. Яғни сол арқылы осы клиникалық маңыздылығы қозғалыстың өзгергіштігі мен бейімделгіштігін дамытуға аса көңіл бөледі. Тиімді моторлық бақылау үшін ортаның маңызды ерекшеліктерін қабылдай білу қажет. Маманның міндеті ортаны басқару және өзгерту, қозғалту, үйренуге қолайлы жағдай жасау. Яғни кез келген науқастың мүмкіндіктеріне сай қылып ортаны бейімдеу ғой, жалпы айтқан кезде клиникалық маңыздылығы. Жалпы осы өткен қимыл қозғалысты басқару теориялары ішінде қайсысы күшті деген сұрақ болатын болса, ең басында айтып өткенімдегідей, бұл жерде нақты мінсіз теория жоқ. Енді дамып келе жатырған осы озық әр теорияның озық элементтерін біріккен интеграцияланған теория деген бар. Бұл теорияны, бұл тақырып, бұл видеода ашып айтпаймын. Келесі жолдары мүмкін айтып қалуым да мүмкін. Қазіргі кезде бұл жайлы айтуға бұл жайлы мағлұмат жоқ менде қазіргі кезде, дайын мағлұмат жоқ. Мысалы әрі қарай ғылыми теория мен клиникалық практиканың байланысы, қозғалыс бұзылыстарын емдеуде ғылыми теорияның клиникалық практиканың негізін қалыптастырады. Теорияда абсолютті дұрыс, абсолютті бұрыс деген жаңағыдай мінсіз теория жоқ. Жалпы айтқанда ғылыми көзқарастар өзгерген сайын, клиникалық тәжірибе соған сайын дамып, жаңа теориялар практикаға біртіндеп енгізіледі. Біз бұл жерде ең бастысы осы теориялардың науқастың, пациенттің біздің қозғалыс мәселелерін шешудегі тиімділігі арқылы пайдаланған, тиімділігі арқылы не істесек болады, бағаласақ болады теорияларды. Жалпы қайсысы кімге пайдалырақ, соны пайдаланған дұрыс болады. Енді әрі қарай келесі бөлім деп айтсақ болады видеороликтің, бұл қимыл теориядан практикаға. Қимылды бақылау модельдері. Жаңа рефлекс, иерархия, жүйелер, яғни жүйелер теориялары. Бұлар бұлшықетті қайта үйрету, нейротерапиялық фасилитация және жасына сай тапсырмаға бағытталған тәсіл деген практикалық. Бұлар теориядан практика деген үстінде көрсетіліп тұрған үш қатар. Бұл жаңа айтып өткен үш біздің теорияларымыз болып табылады. Астыңғы үш қатар бұл практикалық шешімдер. Қазіргі кезде бар тәсілдер, практикалық тәсілдер деп те айтсақ болады. Пациенттерді емдеу барысында қолданатын дамыған осы теориялар негізінде құралған практикалық тәсілдер. Нейротерапиялық фасилитация тәсілдері бар. Оған көбінесе рефлексивтік рефлекс теориялары, иерархиялық теориялардан құралады. Және жасына сай тапсырмаға бағытталған тәсіл деген бар. Contemporary task oriented approach. Тапсырмаға бағытталған тәсіл деп те айтсам болады. Тапсырмаға бағытталған тәсіл бұл иерархия мен жүйелер теориясында негізделген. Енді неврологиялық оңалту рефлекске негізделген нейрофасилитациялық тәсілдер. Айтып өткен нейротерапиялық фасилитация, осы тәсілдер жайлы айтып өтеміз. Жалпы бұның айту себебі, бағана айтып өткен теориялардың барлығын практикадағы қолданысы ғой. Жалпы мағлұмат үшін емес, жалпы қай жерде осы теориялар қолданған деген сіздерге түсінік қалыптасу үшін келесі слайд. Назарларыңызға рахмет. Неврологиялық оңалту рефлекске негізделген нейрофасилитациялық тәсілдер. 50-60 жылдары дамыған. Бұл теориялар неврологиялық бұзылыстардың бар науқастардың емдеу тәсілін түбегейлі өзгертті. Қазіргі уақытта да клиникалық тәжірибелерде кеңінен қолданады.
қозғалыс басқарудың рефлекторлық және иерархиялық теорияларында негізделген. Негізгі нейрофасилитациялық концепциялар бағана айтып өткендей бобт концепциясы көбінесе балаларда, үлкендерде де қолданатын. Брунсторм концепциясы ол жаңағы инсульт алған үлкен кісілерде қолданатын. Маргарет Рут концепциясы бар. Бұл әртүрлі жағдайларда да қолданады, жалғыз үлкендерде емес, кішілерде де. Бұл сенсорлық сигнал арқылы болатын нәрсе. PNF, пропрецептивті нейробұлшылық фасилитациясы. Көбінесе бұл да буындардың тағы да басқа буындардың патологиясында және тағы да басқа көптеген жағдайда қолдануға болатын жақсы концепция деп айтуға болады. Және балаларда көбінесе соңғы кездері әйгілі болып жатырған сенсорлық интеграция деп айтсақ болады Қазақстанда. Бізде қазіргі уақытта өзім реабилитолог ретінде бақылап жүрген тенденция бар. Ол қазіргі кезде психикалық ақаулары моторлық жағынан емес, психикалық жағынан ақаулары бар балалардың көбеюі өкінішке орай. Яғни рас аутизм сондай диагнозбен балалардың санының көбеюі. Соларда жиі қолданатын жол деп айтсам болады, осы сенсорлық интеграция, осы Джин Айрестің теориясы. Ол да жаңа айтып өткен рефлекстік иерархиялық теорияға негізделеді. Теориялық негізі жаңағыдай рефлекс теориясы, қозғалыс, бұл сенсорлық тітіркендіргішпен іске қосылатын рефлекстер тізбегі, иерархиялық теориядан қосылатын қозғалысты басқару жоғарыдан төмен қарай жүзеге асырылады, және қыртыс, ми бағана, жұлын. Зақымдану салдарынан қыртыстың зақымдануына орталық жүйкешесінің төменгі бөліктерін қарапайым рефлекстер босатып, қалыпты қозғалысты басқаруы бұғаттайды. Қалыпты қозғалыс басқаруы бұғатталады. Клиникалық мақсаттары, терапияның мақсаты жоғарғы орталықтардың төменгі орталықтардың бақылауын қалпына келтіру. Яғни барлығы жаңағы айтып өткен жоғарыдағы тізіп өткен концепциялардың барлығының мақсаты жоғарғы орталықтың төменгі бақылауын қалпына келтіру. Әдістері қалыпты қозғалысты нығайту, фасилитация, яғни патологиялық қозғалыстарды тежеу болып табылады. Стратегиясы дұрыс қозғалыс реакциясын тудыру үшін сенсорлық ынталандыру. Күтілетін нәтиже қалыптан тыс қозғалатын паттерндердің басылып, қалыпты қозғалыс паттерндері күшейткеннен кейін функционалды дағдылар автоматты түрде қалпына келеді. Яғни барлық жаңағы тізіп өткен концепциялар осы экранда көріп тұрған, осылардың баста жалпы айтқан кезде абстрактты формасы деп айтсам болады ма? Барлығында қолданатын мақсаттар, жолдар, әдістер, стратегиясы, күтетін результаттары осы көріп тұрған слайдта жазылып тұр. Келесі тапсырмаға бағытталған тәсіл, task-oriented approach. Негізгі идеясы оқшауланған қозғалыстардың жаттықтырудың орнына нақты ортада нақты функционалды тапсырмаларды орындау арқылы қозғалысты қалпына келтіру. Теорияның негізі жүйелік және экологиялық теория. Клиникалық мақсаттары. Оңалтудың басты мақсаты функционалды тапсырманы орындау. Яғни бұл жерде адамға бір қимылды бірдеңені үйрету емес, тапсырмаға негізделген, аты айтып тұрғандай, қимыл қозғалысты мәселелерін шешу арқылы пациенттердің мақсатқа жету жолдарын белсенді түрде іздейді. Яғни алдына кедергілер қойып, мүмкіндігіне сай кедергілер қойып, соны орындату арқылы бейімделуді дамыту, өзгермелі қоршаған орта жағдайларында тапсырманы орындауда әртүрлі стратегияларды қолдану. Бұл жерде бір ғана атып қалған стратегия бола бермейді. Мысалы, жаңағы немен салыстыратын болсақ, мұнда көптеген стратегия, көптеген жолмен мақсат адамды бейімдеу ортаға, бейіміне сай тапсырма беру, орындай алатын. Әрі қарай компенсациялармен жұмыс істеу, яғни адамдар көбінесе патология болғаннан кейін, бұзылыс болғаннан кейін компенсаторлық механизмдер пайда болады адамдарда. Сол компенсаторлық механизмдерді алып тастап, қалыпты механизмдерді тудыру ғой, айтып компенсациялармен жұмыс жасау деп. Әрі қарай қозғалыс оқыту принциптерін қолдану, яғни тәуелсіз тәжірибеге, кері байланысқа және өзгергіштерге баса назар аудару. Яғни өзгергіштер
ол адамның тәуелсіз болуына кері байланысқа, яғни орындай алды, тапсырма бердік, орындады ма, қалай орындады, соған бәріне мән беру бұл жерде. Жалпы қимыл неге мақсатқа бағытталған тәсіл адамның түсінігі төмен болып жатырса, түсінігі төмен немесе ми зақымданып, интеллект зақым тиіп жатырса, онда оны қолдану өте ауыр болады бұл концепцияны. Қорытындылай келе, тапсырмаға бағытталған тәсілдерде айтарым, онда іздеп көрдім. Жалпы ондай бір нақты жаңағыдай нейрофасилитациядағыдай, нейрожетілудегідей, бобот не дегендей, брунстарм дегендей концепциялар ішкі дамыған ондайлар жоқ. Бұнда бұл жалпы өзінен ерекше тәсіл деп қарастыруға болады. Екеуінің айырмашылығын қорытындылай келе айтатын болсақ, мақсаты нейрофасилитацияда бұл қалыпты емес қозғалысты басып, қалыпты қозғалысты күшейту. Тапсырмаға бағытталған тәсілге нақты ортада функционалдық мақсатқа жету. Нақты ортада функционалдық мақсатқа жету. Нақты ортада функционалдық мақсатқа жету. Осы идеяны еске сақтап қалып, осы идеяны мақсатты орындау үшін әртүрлі жаттығулар, әртүрлі тәсілдер орындай беруге болады. Қозғалысты бақылауға көзқарасы жаңағыда теориялар астында жатқан, яғни иерархиялық, рефлекстік. Тапсырмаға бағытталған тәсілде жүйелік, көптеген жүйелердің өзара әрекеттесу нәтижесі деп қарайды. Проблемаға көзқарас мәселеге төменгі рефлекстердің босатылуының нәтижесінде деп қарайды. Яғни жоғарғы контроль болмай, төменгі рефлекстер қаптап кеткеннен, төменгі рефлекстердің босаңсып кеткеннен кейін болып жатқан мәселе деп қарайды. Ал тапсырмаға бағытталған тәсілде бір немесе бірнеше жүйенің бұзылуы деп, яғни бұлар нейрофасилитацияда иерархия бойынша қарайтын болса, тапсырмаға бағытталған тәсілдерде бір-біріне тең горизонталды орналасқан жүйелердің біреуі бұзылғаннан кейін осы мәселе туындады деген көзқарасқа, яғни бұлардың иерархия жоқ бұл көзқарас бойынша. Әрі қарай қоршаған ортадағы рөлі рефлексті іске қосуға арналған сенсорлық тітіркендіргіштерге, көбінесе нейрофасилитациялық метод, тәсіл көбінесе осындай рефлекстерін сенсорлық тітіркендіру арқылы жүзеге асады. Тапсырмаға бағытталғанда бұл қозғалысты қалыптастыратын негізгі шектеуші шарт, қозғалысты қалыптастыратын қоршаған ортаның рөлі, қоршаған орта бұл қозғалысты қалыптастыратын негізгі шектеуші шарт, қолайлы қоршаған орта жағдайын жасау керек, және сәл қиындатып отыру керек, өзгергіштік пайда болып, тапсырма бейімділігін күшейту үшін. Жалпы осымен айтатын ойымды айтып, презентациямды түсіндіріп сіздерге болдым. Осы соңына шейін тыңдағандарыңызға рахмет, назарларыңызға. Сау, саламат болыңыздар.